Елімізге инвесторларды тарту ісінде өңірлердің атқаратын маңызы зор. Сондықтан Қазақстанда бизнес жүргізгісі келетін компанияларды іздестіретін болсақ, белсенді болғанымыз жөн. Ақтауда Қазақстан саясаттанушылары конгресінің қолдауымен өткен жиында сарапшы Гүлмира Қорғанбаева осылай деп үкіметтің кеңейтілген отырысындағы елбасы тапсырмасына орай өз пікірін білдірді. Айтуынша, қазір инвесторлар аса ірі жобаларға қызығушылық танытпайды, сол себепті елбасы айтқандай, инвесторларға жағдай жасап, шетел қарызын сұранысы жоғары тауарларды шығаруға жұмсауымыз қажет, дейді экономика ғылымдарының кандидаты. Ал индустрияландырудың екінші 5 жылдығына жоспар құрған Маңғыстау билігі 162 миллиард теңгенің 20-дан астам инвестициялық жобасын жүзеге асырып, 6000-дай жұмыс орнын ашуды көздеп отыр. Жыл басынан бері өңір экономикасына салынған инвестиция 400 миллиард теңгеге жуықтаған. Соның арқасында 7 жоба іске қосылып, 384 жаңа жұмыс орны ашылды. Қазір Латвия, Қытай, Франция, Италия елдердің инвесторлары өңірде кәсіпорын ашуға ниет танытуда. Олар мұнай-газ құрылғыларын шығарып, балық өңдеу зауыты мен шоколад фабрикасын және күн мен желден қуат алатын электр станцияларын іске қосуға құлықты. Мне кажется, что каждый сейчас регион, в принципе. Шетелдік инвесторлар қазіргі таңда ірі жобаларға қызығушылық танытып отырған жоқ. Керісінше, шағын болса да шығыны тез, өтеліп мол пайда әкелетін кәсіпорындарды іске қосуға ниетті. Сондықтан елбасы айтқандай инвестициялық заңнамаларды жетілдіріп, шетелдік инвесторларға барынша жағдай жасауымыз керек.